үшінші сипатын айтады. Уәлләзина хум лиззакати фағилун дейді. Зекетті орындаушылар дейді. Зекетті орындаушылар. Бұл Құдайдың парыз еткен малы нисапқа толған дүние мүлкі, парыз еткен бұйрығы. Және Құран кәрімде бұл намаз бен зекет бірге айтылған. Ақимус салауату зака, ақимус салауату зака. Намаз оқы, зекет бер, намаз оқы, зекет бер деген секілді аят қатар айтылған. Сондықтан ғалымдар айтады, үш нәрсе, үш нәрсесіз пайда бермейді дейді. Кімде кім ла илаха иллалла Мухаммад Расулулла деп калимаға тіл келтіріп, бірақ Мухаммад Расулулла деп айтпаса, оның калима шахадасынан пайда жоқ. Бір христиан кеп айтса, мен Алладан басқа тәңір жоқ деп айтам, бірақ мына Мухаммад Расул оның елші деген сөзді айтпай-ақ қояйыншы десе, оның айтқан калимасынан пайда жоқ. Сондықтан калима шахаданы қатар айту керек. Алладан басқа тәңір жоқ, Мухаммед оның елшісі деп қатар. Сондықтан үш нәрсесіз пайда бермейді деген сон. Екіншісі дейді, намаз оқып тұрып, зекет беруге шамасы келіп тұрып, зекет бермесе намазы қабыл емес деген. Өйткені аятта Алла Субхана тағала екеуін қатар айтты дейді. Үшіншісі, уақада раббука алла тағбуду илля ияху уа бил валидайни ихсана дейді. Яғни біз уақада раббука алла тағбуду илля ияху, Алла тағала тек өзіне ғана құлшылық етуді бұйырды дейді, және атанаға жақсылық етуді дейді. Сондықтан Аллаға құлшылық етіп тұрып, атанаға жақсылық жасамаған адамның құлшылығы қабыл емес деген. Асма радиаллаху анха пайғамбарымызға келіп айтты: "Уа Алланың елшісі, менің анам мүшрик еді" деді. Бірақ соған мен жақсылық жасап тұрсам болама деді. Пайғамбарымыз болады деді. Сондықтан Алла Субхана тағала Құран айтамды, ата анаға дейді, олар жаңағы сені шіркке бұйырса, ол кезде тыңдалмайды дейді, бірақ сол бұйырып тұрған күннің өзінде оларға жақсы мәмілені қарауды бұйырады. Сондықтан мұсылман адам зекеті келді ме, егістігінің ұшары беру керек. Сондықтан мысалы бір адамда 40 қой бар дейік, сол 40 қойға толса, 40 қойдың 39-ы өзінікі болады, ана бір қой оның кемес. Егер ол зекет бермей жаңағы қойды жейтін болса, ол ұры болады. Неге? Өйткені ол өзінің емес, басқа біреудің малын сойып алды. Ол залым. Неге? Өйткені оның қақысы емес. Алла тағала айтты, сенің қойың 40-қа толса, оның біреуі зекет, 39-ын пайдалансаң, сатасыңға өз еркің. Сондықтан дүние мүліктің 40-тан бірін зекет қып беру керек. Сондықтан зекет бермейтін адамдар залымдар. Зекет бермейтін адамдар ұрылар. Зекет бермейтін адам біреудің малын жеп отыр. Ол ойлайды менікі деп, жоқ, сенікі емес. Құдай саған берді оны. Сондықтан адам малы нисапқа толса, дүние мүлкінің зекетін шығару керек. Біз білуіміз керек. Сол үшін Алла Субхана тағала Құран-ы Кәрімде иқра, оқы деген аятты түсірді. Неге? Біз өзімізге зекет міндет болды ма, болған жоқ па, білуіміз керек, ізденуіміз керек. Шарт емес сенің ланд-крузер мініп виллада тұруың. Болмаса жаңа ай сайын $1 миллион кіріп тұруың. Егер сенің дүние мүлкің жаңағы табысың, болмаса сауда саттығының жаңағы обороттағы ақшаң, болмаса жаңағы малдың өз есебі бар. 85 грамм алтыннан асатын болса, оған жыл толатын болса, сен мол малыңнан зекетін шығаруың керексің, 2,5%. Ол сені кемес еткені. Қорқу керек адам. Зекеттен түскен ақшаға мешітке бір шеге қағуға болмайды шариғатта. Қараңыздар. Біреу қазір зекетін әкеп берсе, мына мешітке бір шеге шұруп алуға болмайды зекеттің ақшасына. Өйткені мешіт Алланың үйі. Алланың үйі таза деп есептелінеді. Мешіт таза жер. Жер бетіндегі таза жер мешіт. Сондықтан мешіт таза болғандықтан дейді Алланың үйі. Оған зекетті малы жұмсалмайды дейді. Өйткені зекетті малы ол әлгі байдың малының кірі дейді. Сондықтан Құранда Алла Субхана Тағала ол зекетті жұмсайтын 8 орынды көрсетіп берген. А сол 8 орыннан басқа жерге жұмсалмайды ол. Сондықтан қараңыздар, ғалымдарымыздың, шариғат мамандарының шығарып, зекет мешітке жарамайды, өйткені мешіт таза, зекет кір дейді. Сондықтан мешітке кір ақшаны кіргізбеу керек. Мүшірік екеш, мүшірік араб мүшіріктері қағбаны тұрғызғанда не деді? Адамдар деді, кімде қандай ақша бар, қалалы ақшасын әкесін, қарамнан түскесін, қоспасын, мына атамыздың қағбасы Ибрахимның мына қағбаны тұрғызайық деді. Сол ана пұтқа табынып жаңағы зинақорлық қыздарын тірідей көміп атқан арабтар не істеді? Анау қағбаны тұрғызуға келген кезде қарам ақшаларын қосылуға арлары жібермеген. Сонтан анау арақ заводының анау қараммен кеп атқан ақшаларға мешіт салмау керек, ана банктың ақшаларына. Проценттен түскен халықтан қанап анау процент кредитке отырғызып, ерте мың жақта келіп Құдайдың алдында ақ бола алмайсың сен. Сенің көктейінің де Құдайға керек емес. Бірінші малыңды тазала, сол тапқан дүниеңді. Содан кейін барып, сол ақшаға сен мешіт сал. Алла мешітке мұқтаж емес. Сондықтан адам баласы Құдайдың жолында ең тазасын жарату керек. Ең тазасын жарату керек. Оған Құдай берді ғой. Сондықтан момынның үшінші сипаты ол зекетті орындаушылар. Құдайдың міндет қылған нәрсесін. Олар ойламасын, мен таптым, жоқ. Ол Құдайдың бергені. Сондықтан үшінші сипат «Уаллазина хум лиззакати фағилун» дейді. Зекеттерін орындаушылар дейді.